Кеше елордада жауған жауын жаяу жүргіншілерге ғана емес, көптеген көлік иелеріне кедергі келтірді. Су басқан жолдарда біраз темір тұлпар иесі мемлекеттік номерін жоғалтқан. Кейбірін тауып алған адамдар ұлы дала мен Тұран көшелерінің қиылысқан тұсындағы гүлзарларға қойып кетіпті. Ал мына бір жүргізуші коммуналдық қызмет жұмысшылары суды толық сорып алуын күткен сыңайлы. Жолдың жегінде тұрған көлігін лезде су басып қалған, тіпті жауын суы машинаның салонына да кіріп, іштегі құрылғыларды зақымдаған. Бүгінде елордада күңгір күреп жаңбыр жауат, сондықтан жолда сақ болыңыздар.